Барлықтарыңызға сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Қуаныш. Достар, мен бүгінгі видеоны ана артымда тұрған үйге баратын боламын. Ал енді мен видеомды бастаймын. Ал. Ал, достар, анда біз кеттік, өзімізге керекті блоктардың бәрін алайық. Thanks. Маған керек емес блоктар бар ма екен? Бұл жерде мына бір ағаш өзі жалғыз тұр, соны ала салайын. Так, тағы да бізге керекті болатын блоктар бар. Мен жерді қолданбаймын, мына 8 ағашты ала салайын. Кеттік онда, осы ағаш жетеді деп ойлаймын. Кеттік онда, барайық. Так, былайдан барайын ба екен или төбемен барған дұрыс емес сияқты, менің ойымша деген. Ондай болса, былайынан барайық, достар, кеттік. По идее, менің ағашым жетпей қалады, сондықтан қазір ағаш қазатын боламын. Жетпей қалады, по идее, жетпей қалады деп айттым ғой. Ой, жетпей қалады ғой. Кеттік онда, мен маған өзіме ұнамайтын ағаштардан бастап қаза берейін. Мына ағаш маған мүлдем ұнамайды, бірақ егіп қойдым, керек болды. Так, мынаны алып аламыз. Ұзын болып өсіп кетті. Осындай қисық ағаш өседі ғой, қисық өспесе болмайды ғой. Алып аламыз, қайтып егіп қоямыз обратно. 15 ағаш бір стак жиналады, менің ойымша. Ай, мә, 4 ағаш жетпей қалды. Жарайды, кеттік ондай болса. Біз мына жолды мен алдағы уақытта да өтемін, өйткені слишком кішкентай, кішкентай. Осы үйге барамыз, әрине, не бар екенін бірге көретін боламыз. Лаки блоктарды көргенмін, екі тал ғана бірақ. Так, жетіп қалдым, жетіп қалдым, жетіп қалдым, жеттім, жеттім, жеттім. Қыс болып жатыр мына жақта. Бүйтіп, бүйтіп жол жасайық. Не өстіп ше, короче, жол жасап жіберейін. Ана жақта лаки блок көріп тұрмын. Ана мына жерде тұр еще. Өткен бөлімде не шығып, кітапхана шығып, бас шығарып жүреді ғой, ішінде тұр еще лаки блок. Давайте мынаны қазайық, жаман зат түспеші. Че-то біртүрлі. Ей, мә, мына есігі жын екен. Ей, мынандай ішінде екі тал, үш тал тұр. Хоппа деп тамақтарды түсіріп аламыз, хоппа деп мынандай шығарып аламыз. Аты қандай деп, мына жақта золотой нелер, мынаны төсекті алып кетейін. Так, және біз тағы бір аралға барамыз. Ана жерде бір не қалып қойыпты. Так, болды, осымен бітті ма? Так, ондай мен қазір превью түсіп аламыз, бірақ қазір емес. Так, онда біз басқа аралға барайық. Например, қай аралға барсақ болады екен? Че-то мен зат толып кетті ғой. Мынаның бәрін салып қояйын, достар. Өстіп салып тастаймыз, тез, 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 тез. Маған, достар, блок керек. Ал мен блокты қайдан аламын? Мына жерге саженец егейік. Мынандай түс қалыпты, мынандай бір блок. Мен мына төсекті қойып жіберейін, бүйтіп өстіп қойып жібереміз. Ағаштарымыз өсіп жатыр нормальный. Бүйтіп мына ағаштарды алайық. Окей, өйш, қатып кетті. Бұл керек болады бізге, бұл ағаштар. Ағаш жағынан проблема жоқ. Өй, мә, бүйтіп бұрмау керек. Ұстап тұрып төбеге жоғары бұрып қойсаң болмайды екен. Так, мен енді мен ана жаққа барсам ба деп ойлап қоямын. Қай жаққа баратынымды білмей тұрмын. Давайте біз мына лайки блокқа барайық. Экран что-то бұрын дұрыс болмай қалды. Голем мына жерде жүр. И сен, мә, баршы, қазір мен жол салсам, киіп аласың ғой сен. Баршы, ана жаққа баршы, ана жаққа, ана жаққа бар, ана жаққа, ана жаққа. Мындан бастап жол салып бара берейін, достар, өстіп кайфпен. Хоп, хоп, ей, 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 істемей қалдым ғой. Жарайды, қайтадан барамыз. Ана өртеніп отырмын. Жоқ екен, кеттік. Давай сен өтіп кетші. Хоп. Так, мына сындырып аламыз. Енді бір көтерілеміз. Одан кейін тағы бір көтеріліп жіберейін. Так, хоп, хоп. Енді тағы бір. Ой. Қате қойдым, қате қойдым. Ой, мыншеш. Енді осылайынан барам. Видеом аз-ақ уақыт болатын сияқты. Ничего страшного. Давайте тез-тез лайктарын басыңдар, каналға тіркеліңдер. Видео ұнаса лайктан басыңдар, ұнамаса өздерің білесіңдер. Просто сендерден каналға тіркелсеңдер болды. Ейш. Ол өртемейді екен, ол палочка. Мынандай менде ведро сумен лава әлем ол. Газ ба? Жоқ. Керек емес заттар менде жоқ. Сондықтан әрмен қарай қазамыз. Алманы аламыз. Хоп, тағы алма шығады. Тағы алма, жоқ, садақ шықты. Хоп, деп динамит шығады. Мен былай қашып кетемін. Бідіш. Ей! Лайки блоктарым қайда менің? Лайки блок сынама не еді? Достар, заттарым бәрі түсті ғой. Ё-моё, шошқа болып кетті. Ема мен лайки блок нема деп ойладым ғой мен. Сынбайды қазір деп ойлағам. Заттарым бәрі көздерің ішіне түсті ғой. Ё-моё. Менде зат толып қалды. Барып. Барып, мына ифрит па не біле. Жолым қайран. Сені бар ғой, өлтірмей қоймаймын. Екеуі ғой үйде. Қалай тигізді маған? Сен менің жегенімді өртейсің бір күні бар ғой. Всё. Ей, лайки блоктар қайда? Ой, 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 жарайды, достар. Ай, мә. Обидно анау. Болмайды мына авто. Анакі болмайды. Печенье жоқ па? Ой, картошка. Ана ет. Стейк. Мынау жоқ, жоқ, бар. Бар. Бар, бар. Нан. Нан жоқ сияқты. Жарайды. Тауықтың етін салып жеймін. Осындай бір жаман видео. Ана кәдімгі прям көрдіңдер ғой, ана тенти жарылған кезде қалай құлады ананың бәрі. Ё-моё. Кәдімгі жаным ашып кетті ол заттарға. Жарайды, ұйықтайық. Эх. Тұрады ғой. Ана жаққа барып қайтайын, енді кішкене болсын қалған шығар. Лава әлі кетпеген ғой. Қалған түрін қарасаңдаршы, короче. Достар, мен осымен видеоны аяқтаймын. Видеоны ұнаса лайктан басып кетіңдер, каналға тіркеліп кетіңдер. Осындай бір жаман видео болды. Лайки блоктың бәрі жартысы сынып қалды. Ал жартысы тентенмен түсіп кетті. Жарып, тентен жарып. Мен құлағында көрген шығарсыңдар, әлем зат құлап кетті енді. Обидно, жаман. Бірақ ничего, мынаған қараңдар, менің айналамда өте көп лайки блок. Сондықтан ары қарай жалғастыратын боламын. Давайте.